Сәлем, ет сіздермен менің ақылдыларым. Қалдарың қалай? Бүгін біз сіздермен бірге қарапайым математикалық ұғымдарды қалыптастыру, сөйлеуді дамыту пәндері бойынша уақытты бағдарлау тақырыбында оқу қызметін бастайтын боламыз. Оқу қызметімізді бастамас бұрын, мені мұқият тыңдаңыздар. Балалар, біз таңертең ұйқыдан тұрғанда қай жаққа қараймыз? Жарайсыңдар, далаға, терезеге, онда нені көреміз? Күнді, күннің көзін дұрыс. Егер күннің көзі жарқырап тұрса, қалай қуанамыз? Жарайсыңдар, шапалақтаймыз, қуанамыз. Балалар, қане алақандарымызды түйістіріп көрейікші, нені сезіп тұрмыз? Жылулықты. Осы жылулық арқылы бір-бірімізге жақсы тілектер айтайық. Рахмет, тілектерің қабыл болсын. Суретте жылдың қай мезгілі бейнеленген? Көктем белгілерін сипаттап берші. Ал көктем айларын атап бере аласың ба? Атап бере ғой. Дұрыс, жарайсың, өте жақсы. Балалар, мен сіздерге жұмбақ жасырамын, қане мұқият тыңдаймыз. Түнде де, күндіз де тынымсыз соғады. Бұл не екен, балалар? Мұқият ойланамыз. Жарайсыңдар, бұл сағат. Балалар, сағат адамдарға нені білуге көмектеседі? Ата-аналар балаларын балабақшаға қай кезде әкеледі? Ал қай кезде алып кетеді? Жарайсыңдар, өте жақсы. Ал енді балалар, күн тәуліктерін қарастырамыз, есімізге түсіреміз. Таңертең біз оянамыз, тісімізді тазалаймыз, жаттығу жасаймыз, таңғы ас ішеміз. Күндіз біз ойнаймыз, сабаққа дайындаламыз, түскі ас ішеміз. Кешке ұйқыға дайындаламыз, жуынамыз, кешкі ас ішеміз, ертегілер оқимыз. Түнде біз тәтті ұйықтаймыз, тәтті түстер көреміз, демаламыз. Ал енді балалар, өздеріміз қайталаймыз. Жарайсыңдар. Ал енді бір аптада неше күн бар? Апта күндерін атаңдар. Сендер неше күн балабақшаға келесіңдер? Ал неше күн сендер демаласыңдар? Бүгін, кеше, ертең түсініктерін қарастырамыз. Бүгіннен бастайық. Бүгін аю оянды. Аю тісін тазалады. Аю таңғы ас ішті, аю серуендеді, аю кітап оқыды, аю ұйықтады. Ал сен бүгін не істедің, не істейсің, есіңе түсірші. Ал енді кеше аю ұйқысынан оянды. Аю жуынды, тісін тазалады. Аю достарымен бірге серуенге шықты. Аю түнгі ұйқыға батты. Ал сен, балақай, кеше не істедің, есіңе түсір. Ал енді ертең аю оянады. Таңертең тұрып жуынады. Тісін тазалайды. Балалармен серуенге шығады. Балалармен кітап оқиды. Аю түнгі ұйқыға дайындалады. Ал сен, балақай, ертең не істейсің? Балалар, қане менің артымнан қайталаймыз. Бүгін – сегодня, вчера – кеше, ертең – завтра, бүрсігіні – послезавтра. Жарайсыңдар, балалар, алайтындаршы бүгін аптаның қай күні? Жарайсын, ертең аптаның қай күні болады? Тамаша, кеше аптаның қай күні болды? Өте жақсы, бір сүгіні аптаның қай күні болады?
Жақсы, балалар, өте жақсы.